Ne yapsak? Biz Allah Teala kişir şu ne varız? Sıfatlarız. Hani kınayasını da kişir. Yani o say kişir de kınayasını bir dürüst var. Жо, Кудай сактасын, кешіреді деп күнә жасай беріп болмайды ғой. Тауба дейді ғой. Таубаның не шарттары бар ғой. Тауба деген енді не болуымыз керек? Күнәдан тыйылуымыз керек. Істеген күнәңізге өкінуіңіз керек. Аллах Тағалаға не сөз беруіңіз керек. Бұл екінші нәрсе, оны не қайталамаймын деп. Ол жұмыстан да кешіге берсеңіз, бір мәрте, екі мәрте түсінің жатасыз, үшінші мәрте, төртінші мәрте жұмыстан шығарып береді ғой. Әлбетте Аллах Тағала мейірімді, бірақ Аллах Тағалада мейірімен болған несі бар, ғазабы да бар Алланың. Мысалға айтатын болсақ, бала тамақты төгіп қойса, енді бір не алса, екінші мәрте төксе, сен көзіңе қарамайсың ба дейді. Әтейге төксеші балаң тамақты. Тамақ бермей ой мүмкін ата ананың өзі. Мына Аллах субхану ва тағала, міне көктем келді, бәрі жауынға мұқтаж болып тұр, дұға қыл дейді. Жауын жауады, бидай өседі, он барады да не қылады, арақ жасайды мысалға. Бір. Келесі жылы және жауын сұрайды, және Алла жауын береді, оны және арақ жасайды. Оны және жасайды. Бір күні Алла субхану ва тағала бір ақ мәрте соны тартады, жауынды да бәрін тоқтатады, шеңгелтікін жібереді, содан кейін еңірейді де қалады. Жоқ. Аллах тағаланың мейірімді деген сипатымен бірге біз Аллах тағаланың көркем есімдері мен ұлы сипаттары арқылы танимыз ғой. Аллаху субхану ва тағаланың қаһар деген сипаты бар. Осыларды да біз не ұмытпауымыз керек. Алланың рахматы ғазабынан озды дейді. Соның арқасында сегіз жәннат, бірақ ғазабымен жаралған жеті жаһаннам тозақ та бар. Оны да біз ұмытпауымыз керек.